тұтықпа деген дертім бар. Сондықтан болар, қатарластарыммен де көп араласа бермеймін. Олар мені мазақ қылып, келеке ететіндей көрінетін. Соған қарамастан, ел қатарлы орта мектепке барып білім алдым. Тұтығып, кекештеніп сөйлейтіндігімнен қысылсам да, біліп тұрғанымды айтып, әжептәуір жақсы оқыдым. Бала күнімде талай рет сыныптастарымның мазағына қалған кезімде үйге жылап келетінмін. Анама айтып, мұңымды шағамын. Алайда мен қыз баласы емеспін ғой. Есейе келе анамның да жүрегін жаралай беруді жөн санамай, керісінше оған демеу болуға тырыстым. Өйткені әкем менің кішкентай кезімде қайтыс болған. Ал анам содан кейін тұрмысқа шықпай, әкемнің шаңырағының шырағын сөндірмей, адалдығын сақтады. Шынымды айтсам, жастай жесір қалған анама мен не деп кінә артамын? Ол менің балам осындай болса екен деп тілемеген шығар. Әрбір ананың арманы баласының аман-есен 12 мүшесі сау болғанын қалайды ғой. Қолынан келіп, шама шарқы жеткенше дәрігер алдына сүйрелегенмен жазыла қоймағанмын. Оның үстіне түпкілікті ем қабылдап, соңына дейін жеткізуге менің анамның да қолы қысқа болып, қаражат жағы қол байлау болса керек. Анамның айтуынша, кішкентай кезімде бірдеңеден қатты шошынған екенмін. Бірақ нақты не екенін айтып бере алмады. Әйтеуір, ес тоқтатқанымда ақыл-есімнің түзулігіне, аяқ-қолымның бүтіндігіне шүкір етуді үйрендім. Бір сөзді айту үшін ұзақ қиналсам да, сөйлей алмайтындардан, ести алмайтындардан жағдайым әлде қайда жақсы ғой деп қайраттана түстім. Менің алға ұмтылып, қайраттана бастағаныма анам да қуанды. Ол да мені уайымдаумен қанша жыл өмірі өтті ғой. Кішірек кезімде, балапаным-ау, сен ауырғанша неге мен ауырмадым? Сенің денің сау болса, өзімнің денсаулығыма алаңдамас едім дейтін, шашымнан сипап. Оның алақандары ауыр жұмыстан күстеніп, қатқылданып қалса да, әлемдегі ең нәзік, ең аялы алақан еді мен үшін. Анам мені, мен анамды пана тұтып, бір-бірімізге сүйеніп өміріміз өтіп жатты. Үйленетін жасқа жетсем де, мен үшін бұл тек арман болып қалар ма екен деп қорқатынмын. Өйткені маған ешқандай қыз ықылас танытпайды. Олармен танысуға да жүрексінемін. Есімімді айта бастағаннан-ақ талай қыз теріс қарап бұрылып кеткен. Бұл менің жігіттік намысыма тисе де, өмірден түңілдіруге дейін алып барса да, маған өмір сыйлаған анам үшін тағы да қайраттана түстім. Сөйтіп, маған дені сау қыздардың қарамайтынын біліп, жеңгелеріме өзім құралпылас, менімен тағдырлас қыз болса, таныстырыңыздаршы деп өтіндім. Ауылдағы бір ағайын жеңгеміз арқылы қалыңдығыммен таныстым. Таныстығымызды ұзаққа созған жоқпыз. Өйткені мен үйленетін жастан өтіп барамын. Қыз да теңі табылғанына қуанған шығар. Менің үйленейік деген ұсынысыма қарсы келмеді. Жасым 30-ға таянғанда әрең үйлендім. Денсаулығы да өзіммен шамалас деп, үйленген жарым мен ойлағандай болмай шықты. Оның тұтықпасына қоса талма ауруы да бар екен. Екеуміз бір-бірімізбен немесе келіншегім анаммен сәл ғана ренжісіп қалса бітті, тарс етіп құлай салады. Оның қашанғы көңіліне қарап, құлап қалмаса екен деп жүреміз. Қысқасы, оны аман сауында әке-шешесіне табыстағанды жөн көрдім. Өйткені келіншегім табалдырығымызды аттағалы береке кірмей-ақ қойды. Үйге келген қонақтар да кетуге асығып, кейін мүлде келмейтін болды. Бәлкім, өңкей науқас жандармен бір дастарханнан тамақтану оларға ауырлық түсіретін шығар. Оларды да түсінемін. Қысқасы, мен бір емес 5 рет үйлендім. 5-еуінде де жолым болған жоқ. Екіншісінде дені сау қыз алып едім. Бірақ ол менің жанымды жаралап, намысыма тие бергенмен қоймай, өте жалқау, болбыр болып шықты. Анам байғұс, келген-кеткеннен ұят болмасын деп, үйді өзі сыпырып-сиырып, тамақты да өзі істеп, кір жуып, ас-ауқат қамына да тек өзі жүгіреді. Ауырып жатса, ыстық шайын алдына әкеліп беруге жарамайтын келіннің не керегі бар? Балалы болмай тұрғанда іргемді аулақ салуды ойладым. Міне,
Менің отбасылық өмірде осылай бағым жанбады. Не бала жоқ, не әйел жоқ. Қазір жалғыз өзім өмір сүріп келемін. Анам осыншалықты ауыр тауқыметті көтере алмастан өмірден өтті. Мен күн көру үшін ауылдағы бір мекемеде күзетші болып жұмыс істеймін. Мүгедектігіме байланысты алатын зейнетақым да бар. Анам барда екеуміздің зейнетақымызбен-ақ күн көріп жүрген едік. Кейін анам өмірден өткенде қаңырап бос тұрған үйде жалғыз өзім елегізіп, мазам кеткен соң жұмысқа орналастым. Сол жерде жұмыс істеп жүргенде жаңадан еден жуушы келді. Ол үріп ауызға салғандай әдемі, өзі жап-жас болатын. Екеуміздің таныстығымыз сол ел аяғы басылып, тек екеуміздің жұмысымыз басталар сәтте орын алған болатын. Онымен жай ғана әңгіме-дүкен құрып сырласқанымыз болмаса, махаббат жайлы, сезім жайлы сыр шертуге батылым бармайтын. Өйткені ол әлі өрімдей жас. Ал мен 4 рет үйленіп ажырасқан еркекпін. Оның үстіне ол маған қалай айтсаң да қарамайды. Тек аға ретінде сыйлап, сырын айтып жүргені болмаса деп ойлағам. Ол мен жайлы бәрін біледі. Түгелдей жан сырымды ақтарып, оған сенім артқанмын. Ішінде арамызда ойдың жатуы мүмкін емес дедім. Өйткені ол да мен секілді қиыншылықты көп көрген. Кім біледі, бәлкім ол маған өтірік айтып, жанашырлығымды оятуды да көздеген болуы мүмкін. Оның айтуынша, анасы өмірден өткен соң, әкесі 2 рет үйленіпті. Өгей шешесі күн бермеген соң, басы ауған жаққа қарай қашып жүре берген беті екен. Енді оның өзінен басқа сенері де, сүйенері де жоқ. Әкем 2 әйелінен туған балаларымен бірге тұрып жатыр. Мені іздемейді де, қайда жүргенімнен де хабар алғысы келмейді. Әйтеуір, тірі жүргенімді місе тұтамын. Бұл күнде менің басымда көп тұрақтамайтын шығар. Жарқырап алдымнан әппақ таңның ататынына сенгім келеді деп, ойлы адамның сөздерін айтқан оған сеніп қалғанмын. Сөйтсем, адамның ішкі дүниесіне қалай енуді білетін өте қу қыз екен. Оған мен де басымнан өткеннің барлығын жасырмай айтқандықтан бір күні батылым жетіп, үйленуге ұсыныс жасадым. Ол төмен қарап отырып, жауап қалды. Оны ренжітіп алдым деп қорқып едім. Керісінше, ол менен осы сөзді күтіп жүр екен. Маған келісім бергеніне қуандым. Менің осындай сұлу, өрімдей жас әйелімнің болатынын ойша елестетіп, болашаққа алдын ала қиялмен саяхатқа барып та қайттым. Алайда, бұл жолы тағы да қателестім. Арманым алдады. Ең соңғы рет үйленгенім осы болды. Үйленгеніме 1 ай өткенде, келіншегім менің жұмыстағы уақытымды пайдаланып, үйімді түгел тонап қашып кетті. Содан кейін үйленуге де зауқым соқпай қалғандай. Келіншегімнің соңынан іздеп баратындай оның тұрғылықты мекен жайын да білмеймін. Ол маған әкемнен жырақтамын. Менің енді ешкімім жоқ деген болатын. Ал менің үйімдегі бар дүние мүлікті жымқырып, тонап кеткенде оны қайда апарады екен? Бәлкім ол жалғыз емес шығар. Оған имандай сеніп, ендігі өмірім өз арнасына түсетін шығар деп қуанғаным су сепкендей басылды. Қазір қыз келіншек біткенге күдікпен қараймын. Маған жанашырлық танытқан ағайындарым мен сыныптастарым тағы да үйленуге үгіттеп, кеуден шыққан бір келіншекпен таныстырмақ ниеттерін айтуда. Ал мен енді үйленгім келмейді. Біреуінен болмаса да, бірінен бағым жанбаған соң қорықпай қайтейін. Ал үйленбесем, менің басқа сүйенер ешкімім жоқ. Қартайған шағымда баласыз, әйелсіз күн кешу неткен азап еді. Қайта, бұрынғы кезім қазіргі күйімнің қасында он орап алуға татиды екен. Әлсіздерді әлділердің басынатын, аңқауларды қулардың алдайтын заманында өмір сүріп жатқаныма мен де кінәлі емеспін. Тек адамдар осындай келеңсіздіктерден сақтанып жүрсе игі еді.